саламатсыз ба? Мен ЖМ 760 топтың студенті Жүсіп Гаухар. Мен бүгін пациентіме рұқсат арқылы жүрек аускультациясын жасайтын боламын. Яғни жүрек аускультациясын бірінші жасамас бұрын митральді қақпақшаның аускультациясын тыңдаймыз. Яғни оны бастамас бұрын біз пациентімізден жүрек ұшы түрткісін тауып аламыз. Осы жерде жүрек ұшы түрткісі орналасқан. Осы жерде біз митральді қақпақшаның аускультациясын тыңдайтын боламыз. Бұл жерде бізде бірінші тон бас ми. Екінші қабырға аралықта төстің оң жақ қырынан аорта қақпақшасының аускультациясын тыңдайтын боламыз. Яғни бұл кезде бізде екінші тон басым болып келеді. Үшінші дәл осылай екінші қабырға аралықта төстің сол жақ қырынан өкпе сабауының аускультациясын тыңдайтын боламыз. Яғни бұл жақта да екінші тон бізде басым болып келеді. Төртінші, біз осы сенсия тәрізді өсімнің негізінен үш арналы қақпақшаның аускультациясын тыңдайтын боламыз. Бұл кезде бізде бірінші тон басым естіледі. Соңғы нүкте, яғни Боткин нүктесі деп аталады. Бұл кезде біз аорта қақпақшасының аускультациясына қарай барамыз. Яғни біз бұл кезде үшінші қабырға аралықта тыңдайтын боламыз. Яғни бұл бізде Боткин нүктесі деп аталады.